Жастардың таным көкжиегін кеңейтіп, үздік топты анықтау мақсатында Ақжайық арнасында жүріп жатқан эрудит зияткерлік сайысына әр ауданнан екі құрама қатысып, іріктеу кезеңіне жолдама алған болатын. Интеллектуалдық ойын барысында арна көрермен көзайымы байқауын жариялады. Бұл аталымның бірінші кезеңі бойынша үздік топ анықталды. 1655 дауыспен бірлік тобы көш бастады. Толығырақ тілші материалында. Бүгінгі заман білімнің салтанат құрған кезеңі. Облыстың зияткер тобын анықтау үшін әр аудан өздерінің білгір оқушыларынан құралған мықты ойыншылар құрамасын дайындады. Жаңа қалалық бірлік тобының мүшелері үш мектептен іріктелініп алынды. Олардың әрқайсысы бір мектептің үміті, бір жанияның мақтанышы. Топтың көп дауыс жинауына тек мектеп ұжымы ғана емес, түгел аудан халқы атсалысыпты. Эрудит зияткерлік сайысына қатысқан оқушыларымыз ауданның дарынды оқушылары санатынан болады. Олар ауданға осы сайыс туралы қағаз келген кезде дарынды балалардың ішінен таңдап алған оқушыларымыз, олар аудандық, облыстық олимпиадаларға қатысып жүрген, қашықтықтан олимпиадаларға қатысып жүрген дарынды оқушылар болып есептеледі. Эрудит бағдарламасының зияткерлік сайысының көрермендер көзайымы сайысына қатысып 1766 дауыспен облыс бойынша 20 команданың ішінен жүлдегер команда болып бірінші орынға шыққан болатын. Оқушыларымыз енді жүлделі орыннан үміткер, қазір жартылай финалға шыққан болатын. Алда дайындықтары жақсы, дайындар жатырмыз. Алдағы командалардан да басым түсіп, жүлдегер боламыз деп есептейміз. Іріктеу кезеңінде бірлік тобы өздерінің алғырлықтары мен білімділіктерін көрсетті. Ең көп дауыс жинап, көрермен көзайымы атанған команда мүшелерін Жаңақала ауданының әкімі Наурызбай Қарағойшин арнайы қабылдады. Жаңақала ауданы дарабоз өнер тарландары дәулескер күйшілермен белгілі. Күмбезді киелі орындары көне даласын айшықтаған бұл өңір қасиетті мекен. Осы өлкеде туып өскен жастар туған жердің тарихын біліп өсуі парыз. Білім болашақтың кілті, мақсатқа жету жолында ерінбей еңбектеніп білім алуға тілектестігін білдірген аудан әкімі ойыншыларды құттықтап, көрермен көзайымы атанған топ мүшелеріне естелік кітаптар табыс етті. Ойыншылардың айтуынша сайыс тартысты өткен. Ерасыл Мизамғали, Арман Ерболатов, Әйгерім Қарасаева үшеуі де өз мектептерінің маңдай алды оқушылары. Ерасыл тарихи әдеби кітаптарды жаны сүйеді. Әйгерім мен Арман физика, математика пәні бойынша тереңдетіліп оқытылады. Біз осы команда құрылған кезде барлығымыз жиналып, кітапханаға барып, өзіміздің облысымыздың тарихын одан әрі оқып, кітаптарды қарап, сөйтіп дайындалдық. Және де осы ұстаздарым, ата-ана маған осы жарыста көп қолдауларын көрсетті. Және соларға алғысымды білдіремін. Мен алғашында эрудит бағдарламасы қатысқанда аздап толқу болды, үрей болды. Жеңіліп қалатын сияқтымын деген сияқты. Содан мен жарысқа барғаннан кейін жеңетінді білмедім. Содан мен жарысқа баратын жерден жаңағы олжамен жаңағы жүлдемен оралдым. Ұстаздарды шәкірттерінен үлкен үміт күтеді. Еңбекқорлығына, ізденімпаздықтарына сүйсінеді. Ойыншыларға сыныптастарының қолдауы үлкен демеу болған. Ақжайық арнасының эфирінде жүріп жатқан эрудит зияткерлік сайысы бойынша көрермен көзайымын анықтау үшін дауыс берудің екінші кезеңі басталды. Көрермендер 1 ақпанға дейін oraltv.vo сілтемесі арқылы өз дауыстарын бере алады. Эрудит бағдарламасы мамыр айына дейін жалғасады. Келесі аптадан бастап іріктеу кезеңіне өткен әр топ жартылай финалда бақ сынамақ. Надежда Хабибуллағызы, Тарас Қажымов, Эльдар Аюпов, Ақжайық телеарнасы.